күн яхшы болсын, баалы телеканалчылар. Эфирде Караша Шеркештели радиокомпанияның ногай бөлігі. Студияда Фарида Сидахметова. Соңғы хабарларды береміз. Архизде озган бизнес лагерь саулай кралымыздан 250 эпшилді еді. Олардың арасында бізім бауырдасларымыз да бар. Адылхалк ауылының мектебінің 50 жылдығына оқушылар алдында яңыртылған мектеп есіктерін ашайық. Ногай районынан футбол бойынша Тоқтамыс командасы Ставрополь чемпионатында еңушілерінің санында аталды. Республикамыздың 100 жылдығының мой бизнес орталығының 50 жылдығының қалбында Архиз поселығында Саулай Россиядың епшілерінің форумы озды. Сөзді Алимат Матакаева бардырады. Иғынлаушылар форумның құлығын үш бөлікке бөлділер. Біріншісінде экономикалық өрлену министерствасы регионның инвестициялық болмықларын тергеді. Екіншіде епшілерге ярдам ету еллары, үшіншіде яңы мұратлар есаплар үшін майданларды қарастырдылар. Цель форума – это обмен опытом, выработка миссии, ценностей команды «Мой бизнес» для того, чтобы… Сосамаламаның бас эсабы ол сулыппан бөлісу алдығы эсапларды қарастыру өпшілерге ары яқлы демеу өту болады деп бөлісөді Республика бойынша «Мой бизнес» орталығының директорының орынбасары Ренат Хатуов. И предприниматели получат возможность напрямую задать свои вопросы тем людям, которые определяют, как предприниматели будут жить с точки зрения законодательства и исполнительной власти. Сосы икон Манелі форумның құлығында Россия Федерациясының экономикалық өрлену министра Татьяна Илюшникова, инвестициялық политика, епшілік түрлендіру департаментының тамадасы Инна Дадаян қатнастылар. Біздің республикамыздың яс епшілері де форумды ортақшылық етіп, өзлеріне пайдалы кеңесілер алдылар. Так түнегінлерде мен со форумда қайттым, бек көп адеммен танысып келдім. Эм форумда бізім алдымызда бек көп адемлер шығып сөз айттылар. Бізім министерство экономикадан, Осетиядан келген қонақлар бар еді, министр экономики. Ащы олар бізге бек көп информация берділер, социальный поддержкалар нақында, программалар нақында. Эм біз өзіміздің епшілігімізді қайт көтермейік. Болағымызды, сұрауларымызды шештілер. Форумда күннің екінші кесегінде бізде бизнес-игра болды, бізді командаларға берділер, бізге задание берділер, бізге онлайн фирма берділер, біз со фирмады шығармаға керегек кризистан, біз со фирмады финансовый вопросларын, сұрауларын шешпеге керегек. Шештіңізе бар салған борышыларды толтырдыңыз ба? Аще біз 6 команда болып ойнадық. Каждый әр командада да түрлі-түрлі әпшілер болдылар. Бізде бізім әпшілігіміз де түрлі еді аще. Біз 6 команда болып ойнадық. Собір командасында мен кірдім. Менмен бірге туризммен связаны әпшіліктен яс яуға бар еді. Бізім команда сұрауларды шешіп бірінші юғар орын алды. Бұл амаламаға деп Саулай қыралымыздан 250 адам келген еді. Сосындай көлем санда қатынасушылардың елуі форумның манелігі пайдалыға ақында беркітеді деп белгілейділер ұйғынлаушылар. Бизнес лагердің түрлі майданларында власты органлардың елшілері емепшілер тар байланыслар түзіп, арияқлы пайдалы кеңеслерді бардырмаға амал таптылар. Алимат Матакаев, Ахмат Халкечев, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Саулай Россиялық халық фронтының регионлық бөлігінде төгірік столдың ені озды. Төгірік столда 2021 жылда қаралдыларды түзету істердің сапаты ақында сөз бардырылды. Сол замандардың ішінде толтырушы кабинеттің табатасы Людмила Капушевадың білдіруіне көрі, сөлігі заманда қаладың көплеген азбарларында етілген құлықлардың сапаты түзетілуге керексінеділер. Көплеген себеплердің бірісі түрлі подрядчиклермен болдырылған құлықлар. Сөлігі заманда сол құлықларды түзету ісілер барадылар. Муниципал түзілістің епшілерінің білдіруіне көрі, бәрі етіп бөліктер 31-ші әпкәбірге дейін тайдырлаяқлар. Өз берулерімізде біз Дағыстан Республикада яшайтайын бауырдасларымыздың яшауларын, яңылықларын көзлері тұрамыз. Түн өнілерді мұнда белгілі мәнелі іс болды. Толы хабар Алимат Матакаевады.
Озганимада Дагыстан Республикасының Нова районының администрациясының меканында муниципал түзілісінің яңы башысын ямағатқа білдіру амаламасы озды. Джамалуддин Эсергепов депутатларының көбісінің дауыс беруімен үш кандидаттың ішінде ең үші болып танылды. Мен өз халқымға маға еткен сенімлігі үшін бек разыман. Алдыда әтлек құлқылар көп. Районымыздың келектегі игі түрленістер үшін ең мәнелі соралады шешуге күшімізді салмаға әзірміз. Айтвозваға тиесілі мұнан алдын Джамалуддин Эсергепов Нариман ауылының Асанов атлы орта мектебін башылаған. Яңы іс орнында халықтың пайдасы үшін әрекетлеуде бауырдасымызға етмісілер сағынамыз. Алимат Матакаева, Эмир Узевалиев, соңғы хабарлар. Әділхалық ауылының мектебі құрылғанлы 50 ел болады. Сосын күнілерді мұнда икон капиталық ремонт етіледі. Тол хабар алдыда беруде. Әрауылда мектеп, ол тек оқу отаны тол. Бұ бізім балаларымыз өзлерінің яшауын бір кесегін өткеретан мекан, ем екінші үйі деп айтпа болық. Соның үшін бұ меканның тазалығы, түзілігі, ол бізім борыш, ем яваплық. Әділхалық ауылының мектебіне қай заман келсең де, мұнда әрдайымда тазалық, ярықлық болған. Ама мектеп құрылғанлы 50 елдің ішінде мұнда икон ремонт етілмеген сезілеті әні дәрдайымды. Оның табаны, негізі көптенді ескірген, ел сайын оқу елдің алдында етілетен құлықлар босына кететі әні әділер. Еміні ярым ел артты, Әділхалық ауылының мектебі айрым программа кіріп, мұнда капиталық ремонт етіліп басылады. Мектептің директоры Светлана Хасанна Зитляужова, саулай оқытушылар коллективі, балалардың ата-аналары қуанышларын ясырмай бүгін мектептің яңыдан яшауға енгенін көреділер. Мурат Желебиев өзі мектепті құлғы етеді, ата-аналардың комитетін басшылайды. Емсосы болай атырған игі түрленісілерге өзі де баладай болып сүйінеді. Бүгін күндерде Әділхалық ауылының средний школасында икон ремонт барады. Школымыз құлғы етіп бастағаны 50 жылда болды. Бірде ремонт етілгені еді. Бекеректі зат, кеп мәнелі зат. Оз атқа өтенде бек қуанылар бізім оқушылар, оқытушылар, ауылымыздың ясаушылары. Түрі бек икон разылық, сау бол айтқым келеді. Районымыздың басшысына қапишті Мұрат Азаматовичке, Карасева Черкесия Республикасының басшы Рашид Барысбеевичке школдың ремонтын программа ағыстып, ремонт бардығандарына. Ауылымызда бек мәнелі зат болатыр, ярасықты школымыз болатыр. Оға бек қуанамыз, сау болсынлар сол зат еткендеріне. Әлбетті, бұл икон іс Қарашай Шіркеш Республикадың басшысы Рашид Темірезовтың, Ноғай районының басшысы Мұрат Хапиштовтың икон ярдамымен етіледі. Төзгін төз ашар деген тақпақты есімізге алып, яңы оқу елінде Әділхалық ауылының яс яшаушылары яңыртылған мектепке кіргендерінде көрерміз. Фарида Сидахметова, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Сөйле болса, рекламадың заманы. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-9200. Юридический институт Пятигорского государственного университета – многоуровневое подразделение, осуществляющее подготовку квалифицированных кадров для правовой сферы страны. Начиная с программ среднего профессионального образования после 9 класса школы и заканчивая магистратурой и аспирантурой. Востребованность выпускников определяется не только высокой актуальностью современных образовательных программ, юриспруденции с четырьмя профилями, судебной экспертизы, судебной и прокурорской деятельности, но и поддержанием традиций университетского академизма, позволяющим формировать базовые ценности высокопрофессионального юриста. Нравственность, справедливость, законность. Поступай правильно, поступай в ПГУ. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8-938-333-9200. В Карачаево-Черкесском онкологическом диспансере состоит на учете 330 жителей региона, больных колоректальным раком. Коварство рака в том, что поначалу опухоль в толстой или прямой кишке у большинства людей не вызывает никаких симптомов. Выявление колоректального рака на начальных стадиях существенно облегчает лечение, сохраняет жизнь и здоровье. Для людей старше 40 лет в программу диспансеризации включены специальные методы исследования, которые выявляют рак на ранней стадии, а также полипы, являющиеся предраковым заболеванием.
Вас приветствует Пермь. На связи Севастополь, Южно-Сахалинск. С вами гостеприимный Нальчик. Архангельск. Калининград. Курган. Город-герой Смоленск. Астрахань. Ставропольский край. Пермь приглашает телерадиожурналистов, режиссеров, операторов, обозревателей газет и репортеров интернет-изданий принять участие в юбилейном 25-м Всероссийском патриотическом фестивале средств массовой информации «Щит России». Конкурс пройдет с 9 по 13 августа. Подробная информация на сайте www.щит-россии.ру. Семь утра в Карачаево, Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево, Черкесия. В Донбайе мы вещаем на частоте 104. Туристы Донбайя уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Виспор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102.8 и слушайте Радио России в Абхазе, Зеленчукской, Тиберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан теберли едере газ бургылана тартып пожар мурат барды. Черкесск хабез гуку мидеш зубитым загазы хожинага ухуға хырши кочинуш. Нола районда яңы сатсалық манелігі олған меканабын құрылысы басланяк. Абаза район акыт көрпінула адзы агазаатра көріц айбзи хара қазлы. Еге амбе көрі аши ахицурала анхаракуа аушид. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Бізім юртымыз әлемет ярасықлы, көзді сұқландырған ерлерде орласқан. Тау төсілері, сулары, ағашлықлары, мұнда туризмді өрлендіргендірі көп амалар бар. Оның ақында яшауының 40 елін спорт ем туризм тармақларына берген ертесіміз Валерий Аюбов хабарлайды. 1977 жылда бірінші келе сіз оқуыңызды құтылып, Ставрополь крайында оқуыңыз құтылып, біздің республикамызға туризм дөрлендіруге қайттыңыз. Сол жылдарда сізді Донбай арқылы жерлерге ерділер. Сол заманларды еске алсаңыз екен, не затпан белгілі, не затпан есте қалды сізге сол жылдар? Сау бол шақырғаныңызға. Күн жақсы болсын біздің қараушыларға. Әлбетте сол заманларда мен 1973-1977 жылда Ставрополь педагогик институтын спорт факультетінде оқып, ем сонда оның бөлігі туризм деп бар еді онда. Сол бөлігінде оқып, бізім преподавателеріміз үйрете таныды. Палаткаларды қайтып салмаға. Сонан үйрені біз практически занятия деп, бізді арқыздан уже яяу мореге бармаға деп, сонда бізді ебереді деп, сонда біз бармаға ерек біз деп, зачет алияқшын. Сол зачетті алияқшын біз, Архызға келіп, бізге Архызда келіп, біз онда бір күн үйре тәнік, бір күн тыншайып, бір күн үйріп, бір күн тыншайып, сөйтіп-сөйтіп біз сөйлеуге салынған романтик поселок деген романтик турбазаларда сонда. Сойылман біз перевал Пхия, онсын перевал Дамхурсты озып, аняқта уже Абхазиядан бізді машинермен алып, онда озера Рица деп білесіз, озера Рицадың асынан кетіп, біз әділерге шығып, әділерде онда да бірема плаваниміз давады, туризм мен плавани деп. Вот сонда изатларды біз онда уже институтта оқыған заманда сонда білетәніп көрем. Валерий Хусинович, сол жылларда, сіз қайтқан жылларда туризм қозғалысы қайтып өрлену таныды, бар еді ме сондай қозғалысты қатынаспаға сүйген яс адамлар? Көп еді. Онда ең көп ару деп туристлердің жиылатанлары, келетанлары тыншаймаға, үйренмеге, қыста лыжама немен үйренмеге деп келетанлар, жазбен қыста ең көп туристлер еді. Болған саулай гостиницалар, турбазалар толып тұратын еді онда.
адамлардар көп бол. Оның арасында тыс қыралылардан келетін туристлер де бар еді. Онда көбісілер міне Германиядан, Польшадан, Чехословакиядан, Италиядан, даже Канададан еден келіп, сонда Донбайда аддыхатитандар бар еділер онда. Соны құлық өткеннен соң, Донбай арқы жерлерінде өзіңіздің сыңызды, құлығыңызды бітіргеннен соң, сіз артқа қайттыңыз, Черкес қаласында құлық өттіңіз. 2006 жылда сіз өзіңіздің диссертацияңызды яқыладыңыз. Ол Ноғайдың әдет ойындарына бағысланған еді, сол байланысларға дейді, зат тақында сіздің диссертацияңыз. Біз со айтамызды, мен қабен уже ол бізге борыш болып, 2 жылға деп бізге жібергенде, ол борыш 2 жыл бізді міне молодой специалист деп бізді соны қа жіберген заманда біз оны борышымыз еті 2 жылды құтылып барымызды оннан қайтып келдік. Мен мында өзімізге елге келдім, ауылға келдім, құлық қарадым, іздестірдім. Ауыл бетті о заманда жоқ еді, ну Черкеске келіп мында. Черкесте как раз бізім филиал, нау Черкесский филиал Ставропольский политехнический институт, сонда кафедра алып, мен сонан құлық етіп бастадым. Мен 79-шы жылдан сөйлейдерім алсаң, уже 40 жыл болды ол. Құлық өткен? Ашы, 40 жыл ем бір институтта. Соның арасында басқа елдерде де, мене Масу деп, бізде институт сонда еттім мен. Сонда енелерім бар болды. 2006 жылда менің руководителім болып, мені расып, оның алдынан да мен басланым, менің нелерім түркский мүлетпен сормен қарысып сордың докторымыз, бізім белгілі профессорымыз Мансуров Исмаил Ибрагимовпен расқалманды, мен маға расып, сөйтіп, дай біз Ноғайлардың нелерін табиқты, Ноғайлардың нелерімен язақ деп, и өзінің темасында айтып, неті бірге біз біраз ауыстырдық та. Сонда историка педагогик предпосылки формирования физики культуры ногайского народа деп сол темаман сонымен мен язып оны біз құтылғаннан соң вот защита еттік те Карачаевте болды и онда көп исторический моментлердің біздің исторический ноғайлардың алдыңғы замандарында нелерде де қайтып физики культура қайтып неткендері біздің адамларымыз нелеріміз о замандарда деп 14-15 жылдарда деп өзімге де міне сөйлеу ойым келеді маған деп доклад конференцияда не де болса сол жақтан да етпе деп салып қараймын. Не десең біздің көп нелеріміз ана замандарда да Волга суында несінде онда да олар қайтып неткен екендер все равно бар да оларда да ол замандарда болған кемелермен нелермен қонаққа келген адамдарды тұрды айландырып көрсетпей Астраханды көрсетпей көрді басқа бізім яшаған ноғай жерлерді көрсетпей деп сол замандарда ол замандарда инструкторларымыз бар болды деп ойланамын мен деп ана көрсетіп нетіп жүргендей сол темаман да біраз жаздырып нетіп боламын. Сау болыңыз, қызықлы хабарласу үшін, бүгін бізбен расқаныңызға, бүгін расып біздің сұрауларымызға жауап бергеніңізге. Ноғай районының икон халқ ауылында ауылдың тарихы түрлі тармақларда әрекетлеген халққа пайда әкелген алушыларға басланған икон мәнелі кітап шақты. Оның бетлерін Алимат Матакаева атқарады. Ауылдың тарихы, икон халықтың адемлері, түрлі тармақлардың өрлену жолдары, Қараша Шеркеш Республикасының 100 жылдығына аталған яңы кітапқа көплеген білдірулер кіргізілгендер. Бұл икон құлықты ауыл кітапханасының басшысы Марфуа Жумакулова көптен әзірлеген еді. Түні өнерді жұртымыздың мерекесіне рас барып, ауылға ауылдасыларға бағысланған альбом кітап дүния көрді. Биыл біздің Қараша ва Черкесский Республикамыздың 100 жылдығы мерекесі. Сонан себеп өзімде де икон бар еді. Сол ауылдың ақынан, Сауи ауылдың ақынан кімді танимын, кімді білемін, сол растырған адамдарымды ақынан сол күніге айтып шығармаға. Мұрадымызға еттім. Но бас деп айтқым келеді, сол мұрадымға жеткізгенде мен Иконхалский сельский поселениеде құлық өтемін, библиотекада заведующий болып. Сонаға біздің главамыз Баисова Динара Якубовна. Бек разыман сонаға. Ол айтты сразу. Маруфа етесін
и конетветесн, котересинде кимди сиес сияс, кимди табасн, кимди саласн, котере кадаразман сага сенемин, котере за менен зат керекти котрата ичипмен деди. Сондан себеп менде ауылбыз икон. Икон ауылбызга көрөсө ока адамдарбызды көп, сонун үчүн сону жип этип басладым. Биздин ауылда бастеп-бастеп совхоз. Икон хаскы совхоз бар эди. Сондан себеп мен совхоздун өзүм я спол бишиде билмеймин. Мага бир ярдамласты Карасов Азамат Асхадович. Сол мага салай биографияны айтып берди. Көтөрөтмөгө да өзүмдө да эмне материал бар эди. Сонун себеп материалымга да кошпага да ошом сурап сураганымга да көтөрөстү ярдамласып башалдылар. Мен билги жокпан, например, совхозда ким кулук өткөн, ким өткөн. Энсо Майя Митовна даже жылдарман биледи. Ким кайда сон кулук өткөн. Сону ол жазып берди, мен материал жыйып салдым. Сөйтіп Азамат, садик десін, школ десін, өзімде де көп материал бар еді, азыр материал. Менің қызым өзімнің фотограф Эльза Жымакулова. Ода маға көп бей ярдамласты. Альбомға кірген материалылар, ескі картлер, білдіруілер ауылшылардың байыр архивлерінен ұйылғанлар. Ауылды бастағым келді, мен ауылдың ақтылан бір ятлау болып. Сол ятлау үшін мен Зухра Бұлғараваға соғылдым. Зухра көтер Бұлғарава, менде азыр бар ятлауым деп. Мага иберип, сол ятлауда мен басына сонун салдык. Ондан бизде сөйлөс амыгалны картларыбыз мечет. Сону салгым келип, картке согуп, алдыгын карт тауып, соларды да салдык. И ауылдын актан хабарды басладым. Хабарды эттик памятниктерибизди. Кайерде ауылымызда бизде көп памятниктер. Солор салайында апкачтетип, солардын хабарларын кыметкенин кай заман салынган сонун салып орнаттык. И памятниктер, мемориалдын даскалар. Ауылда да айтылган адамдарыбыз, чыккан адамдарыбыз бар. Соларга да бизде 3-4 жерде салынган мемориалдын даска. О биздин Булгаров Мухарби Мусавич, Мусабиевич, Расул Сеитов, Баубек Асхадович Карасовка и Баис Васан Мусавичке. Соларды да мытпай оларда салдым. Ондан соң барады бізім айттырылған ветерандарымыз. Ну, мында көтерісті ек, ауылдан икон Коваден барған тапқанымызды салғамыз мында. Қауғазың ақтын айтылғанда сұн, Афганистанға көштім. Афганистанға кімі сұшты өткен деп. Бізде екі ясымыз герой боп қалғанар, яшауын бергенер сонда Афганистанға. О, бізім Джумаев Эдуард Завидгереевич и Найманов Артур Азимуратович. Бізім ауылдан салайыра кеткен 26 яс. Мен солардың көтересінде картлерін салдық. Мұнда айтқанымыздай ауыл хозяйства, білімлендіру, маданият, спорт тармақлары ақында білдірулер кіргенлер. Сондай болып, айырым орнында қауға ветеранлары, халқымыздың батырлары ақында бетлерді ерастырылғанлар. Сол бекөйін мерекеміздің көтерімізді құтлайман. Көтерімізге де тынышлық сағынаман. Көтірі әйелге де ауылда болған көтіресіне берік-берік саулық. Мына қиын яшау көтіріміздің ерек кетіп, алдың яшауымыз көтіріміздің, көміздің кішкеміздің де құры бауақша болып, елік бойында үлгені алады қалай етсін. Альбомды түзушілердің білдірулеріне көре мұнда кірмей қалған ауылдасылардың атлары да бар. Ауыл икон болғандай, икон халықта сыйлы адамдар аз толылар. Соның үшін өзлерінің тиесілі қардаш қауымларының елшілердің кіргізбегі сүйгенлер, олар ақында білдірулерді, картлерді, хатларды еіп, ауыл кітапханасына кемеге боладылар. Олар да келекте баспалана кітапларға кірістілікілер. Алимат Матакаева, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Футбол ойынын Ноғай районында спорттың басқа түрлерімен біргесіне кең яйылып келеді. Айтпа икон халықта Шабденмен біргесіне яс командаларда ойнайдылар. Толсынша Алимат Матакаева хабарлайды. Ясеуға командасына ауылдасылар ауылдың бұрынғы атын тоқтамыз деп бергенлер. Яңыларда бұ команда Ставрополь крайының ойынларында қатынасып, кешкі футбол лигасына сыйлы екінші орын алып қайттылар. Найыл үш чемпионат ойнадық. Шөлін екеуінде мені призовой орнын алдық. Ару сыйлыға екінші орнын алдық. Науын имена кеше ойнайтан лига, нау, ночной лига, ауша айтқандай. О, лиганың арқасымен біз сөйлі көп молодежді тартқамыз, так как күндіз болса көп адам бара алмайды. Үйін құлықлары бар, оқу бар, өзің нелері бар, жақсы заңеті болып шығатты күндіз. А ночной да кеше құсалайда қолуын бітіріп, нетіп, спокойна шығып футболға бармаған болады.
Сочин біз тоқтамыш один еттік основной команды и тоқтамыш дубль молодежь. Онда біз нагеде даже школьниктерді тартып, бірек школьниктер неде ойнады. И хайм нетлер, ару өзім көрсетілер. Так как мне 15-16 команда бар еді, оның ішінде екінші орын алды мені молодежь. Ринат Найманов футбол ойынның ең де белсенді қатынасушысы. Неше бір елдің бойында ол көплеген турнирлерге икон халықтан әлі үш команда да келіп ойнатады. Сосы қаршегу үшін Бөгереуға айырым сауға да берілді. Вообще біз Старапілге кіргеміз, біз не ойнатынек, Качубейский районда ойнатынек, Невинаминский зонада ойнатынек. Вайда йоқты, қайым Невинканы, Соняқты ойнатынек чемпионатта. И ару қат командалар бар еді, химик, не деп, Невинкадың. Сорма басайна первый место в неге базал спортанек. И сон ясары келді бізге, со Старапілге көшкені, сон бір ясы, не деді. Бір команда болып Старапілде футбол ойнасты деді. Мен бір ойласым, и анақан сізні ясары деп. Сорман со екорсы яспан сөйлесіп, команда салдық, и уже үшінші жыл ойнаймыз сонда. И ел сайын бізде, біз мироқларды отмечайтын, найыл бізде Китаев Рауль лучший полузащитник чемпионата болды, первой лиги по ночной. Бұдағын бейгі көне сүйініш болды бізге, тұрсын наша ойымына ирака, и сех ираков отметили. Кім, бізде Узденов Русикті бойнайды, яс, одағын второй лигада дубльде болды, лучи. Ну, ғайым, ару, ястар ойнайды, қосады. Бірінші ел ойнанда, біз, прям, сами бастан ару қаты басадық, и прям бізден сразу достали себя уважать, орысша айтқандай. Так как чемпионатта да бірінші орын алдық сразу. Анда Кубак та бар параллельно. Кубакта сами күшілі командамен шыққан ек. И онда каждый гранованда голосование болельщиков болады. Каждый кім еңікті көреді. И бізде онда процент 12 на 78 еді, что біз еңілік біз. Біз ол командада первый место баратан вышілген командасын 8-2 еңдік. И салай город прям бізді сөйлеп асады салайды біздің командады. Бұл сауғалар, барғылы кубоклар, икон халықтан футбол командалардың ясыларына босына берілмегендер. Елден елға ойыннан ойынға солып ейіп, өзлерінің ұсталықларын өстіретіған спорт батырлеріміз бұл етімізлерге ойынды сүйу күнделік үйренулерді өту арқалы аладылар. Алимат Матакаева, Роберт Жигутанов, соңғы хабарлар. Озған ғимада Ноғай районында Лукман Керейтовтың естелігіне бағысланған волейбол бойынша турнир озды. Лукман Керейтов бек ярық, ярасықлы дүниады ем халқын ақ еріктен сүйген адам болған. Өкінішке оның яшауы бек қысқа болды, ама әйелінің, туғанларының, ұлларының ем енлерінің есінде ол сол ярық кепті яшайды. Балалықтан Хусиннің ұлы Лукман Керейтов спортпан қызықсынған. 80-ші жылдарда ердесі Жәнібек Карасовпен бірге бірінші сабантойларды яшауға ендіріп басылған. Спорт арасында ол волейболды бөтінді бексеген. Еміні көп жылдар кетіп, сосы әдемнің естелігіне бағысланып, Ноғай районында волейбол бойынша турнир ұйымдастырылған. Волейбол бек ярасықлы ойын. Мұнда яс әдемлердің сынлары, бойлары, күшлері сезіледі. Ноғай районының әр ауылынан командалар жиылдылар. Еңушілерге сыйлы кубок ем грамоталар берілділер. Сонымен білдіру бөлігі өз қолуын бітірді. Яқшылық пан қалыңыз, алдыда сізді күн әлі ақында білдіру сақлайды. Шілләйінің 25-інде Қараша Шеркеш Республикасында күн аралас бұлытлы. Күндіз ауа 23-25 градусқа дейін жылынады. Черкесікте күн аралас бұлытлы. Күндіз ауа 23-24 градусқа дейін жылы. Кешке 16-17 градус салқын. Ноғай районында күндіз бұлытлы. Ауадың жылуы 25 градусқа дейін көтерілік. Кешке 15-16 градусқа төменлік.